Йоу, қалай жағдай, сіздермен бірге мен Нұрекай. Достар, видеоға 20 лайк жинапсыңдар. Алдыңғы видеода ВТК серверінде қалай дамуға болады деген неде. Енді бүгін біз соны жалғастырамыз. Бізге Әлішер бүгін үйрететін болады. Қалайсыңдар? Уже машина алып алдым. Иә, мынау уже машина алып алған. Мен жүрмін әлі. Мен алдыңғы ойнағаннан бері әлі ойнаған жоқпын. Короче, 20 лайк жинағандарыңа рахмет. Жылдам жинадыңдар 2 күн ішінде. 2 күн ба? Неше күн? Алло, 2-3 күн ішінде жинадыңдар, әйтеуір рахмет. Енді достар, тағы 20 лайктан кейін келесі видео шығады. Видео лайк басып каналға жазылыңыздар. Бүгін не істейміз, Әлішер? Бүгін сенің машинаңа ақша жинаймыз, басқа не істейміз? Сен машина алатын шығарсың енді. Енді іш пысарлық Менің нәрсе емес. арқама жүк болып жүре бересің ба? Қызықты бір жұмыс жоқ па? Іш пысарлық емес. Ей, не болып жатыр? Қатып жатсың. Мә, жатыр. Ей, картаға Мә, қарап кетесің. фаған қара не істеп қойған? Қабағын түйгізіп Фағын қойыпты. жібер, иә. Мықты, мықты. Сен алдыңғы фарына қара, енді қарашы. Жегуі ең мықты. Полицейский разведка қосып қойған соң. Уй, уй, деп тұру керек. Өзім бақырып тұрамын жейші. Достар, видео лайк басып каналға жазылсаңыздар, бұл маған мотивация береді. Сондықтан, бізді қуантып, қолдау көрсетіп, каналға жазылып, видео лайк басыңыздар. Қазір, достар, бензин жұмысына барамыз. Сол жақтан шамалы ақша тауып, не істейтін боламыз. Машина сатып алатын боламыз маған. Әлішер, сен осы серверде ма Алик Кезетті көргенің? Алик Кезет дегенде ол мені көрді, мен оны да көрген сияқтымын вроде бы, бірақ никін қараған жоқпын. Нікі өзгертіп, мына бастым ғой, құдай сақтасын. В общем, достар, былай, міне Әлішер деген Ника, никті көріп Ника. тұрсыңдар ғой. Осы Короче, ника 0 қойып қойды ау деймін, 0 деген. В общем, Алик Видеосын Кезеттің каналында видео шықты ғой. Қалай еді? Не деген видео еді? Машина Жигули тюнинг Тюнинг, жасай ма? тюнинг, тюнинг. Иә. Сода ол андай КамАЗбен Әлішер видеосында кетіп бара жатады. Сол Алик Кезет Әлішерге қарайды да айтады, типа, ник міне әдемі қылып қойдық мындай дей ма, бір нәрсе дейді. Ей, мына үстіде сенің, менің никнеймім шығып тұр ғой, дәл сол сияқты ғой. Иә, ник Ох әдемі. бе, флешбэнг ұстап алдым, қап. Көрмей Сосын, қалдым. Әлішер өтіп бара жатыр. А? Оған бәрібір Алик Кезеткен шаруасы жоқ Әлішерде. Не ма, сен осы Ей, маған серверде жүрдің ба сол кезде? Иә. Неге қатып отырсың сен? КамАЗбен ұшып келе жатыр едім. Ал, жеткесін жалғастырамыз, достар. Ника 0 ақшасы Достар, а, жоқ, походу, мынау емес Алик бұл. Кезет сияқты. Бұл емес. Ол емес па? Өйткені ақшасы минус он мың, минус он мың ол емес ойлаймын. Бірақ Ника дәл осындай болды. 0 деп 0 тұр. болды ма? Скины да әдемі болды, иә. Хотя скинін қарап кету керек еді қазір, күту. Жоқ, қарап көрейікші. Деген қайда? Көріп қалайықшы, соны қайсыны? А, жоқ, Си Джейдің несі скин. Мүмкін өліп қалып, алынып қалған шығар. Білмеймін, құдай біледі. Көрсе көретін шығар, құрсын. Окей. Ол кәдімгі. В общем, достар, міне келдік қазір. Жанармай біріншісі ма? Бесіншісі. Астана Бесіншісі. қаласы. Так, таңдадым. Так, сосын Көшерін переп. Маз. Ай. Ей, любойын таңдай бер, тоқсан. Ай, тоқсан екі, иә, таңдадым. Болды. Кеттік. Мә, кеттім. Сосын О деген клавишаны басып қойшы, есігіңді ашып кетпесін. Жақсы, Сосын толып оны жүрген. екі рет Әлішер, басып шыға бер, шыға бер. Мен шықпадым. Мен шықтым, мен шықтым. А. Мостта күтіп тұрған мен. Давай, кеттік, Әлішер. Мә, мынау алдымнан ат шыққан, ә? Жоқ болып тұр. Мә, Мә, анау ана жаққа ұшып жатыр енді. Дын, дын, дын. Саған да сондай болып жатыр ма? Иә. А, го. Ей, авторское Өлең право деген кетті ғой. Так, біз, достар, жеткесін жалғастырамыз. Ал, керек болса. Бітті жұмыстың барлығы. В общем, әсер сен бүйт, барып не істеп қойды да, маған ақшаңды бере сал. Ей, мә, ей, қаз. Не ол? А, мен саған машинаны бере алмайды екенмін ғой. Тиіп кетеді қазір. Жере апарып тастайын. Таза үстіңе мініп алайын. Мә, бүйтіп отырып алдым, ал. Артыңа Артқа бер. отыршы біздің. Ей, жүрмей тұрады. Ей, ана, гараға жүрейін деп едім ғой. Давай, Гараға, давай, давай. гараға. Давай. Гараның үстіне мін. Давай, давай. Ә, міне, нормально шығар. Авторский права. Радио кетті, ал, тоқта. Ей, жынды, мінген жоқпын. Құлап қалдым қайтып. Бүйтіп жатырмын. Қазір кетіп қалма, кетіп қалма. О, міндіп тұрады. Го. Ганса. Командный петух. Кетті. Суға түсіп кеттім ба, тартып тұрып. Ой, мен суға неше рет түскенімді білмейсің ғой, құрсын. Ей, жынды, кетші. Ей, тупой, жанып кетермін, кетші, қоя қойшы. Жанып кеттім ғой. Мен аяғымнан өлең кетті деймін. От қауіпті, ұрма, басын істей ма, ей. Тек қазір шығарып жіберемін жынды. Ай, ай, ай. Ей, келеміз, келеміз. Иә, иә. Е, аударылып қаласың, қойшы. Қалпыма келіп жатыр. Сука, қоя кетсін. Мен қоймаймын ойын. Ей, құладым мен. Басы істей ма сені? Доғар деймін саған, доғар. Тентек болма, тентек болма. Арқаңнан массаж жасайын ба? Ей, тупой, түтіндеп жатыр машина. Түтіндеп жатыр ма? Сука, қоймай дейсің. Кетші, бар. Түспеймін ғой мен. Онда бүйтемін ғой, сосын. Все, пока. Тиіп кетемін ғой қазір, қорықпа. А, сука. Ай, всё. Болшы, Нурик. Все, кеттік келесі жұмысқа. Все, достар, жалғастыруға кеттік просто. Жаңа қателіктер болып қалды, мән аударып форсаж болып жүр. Нурик. А. Нурик. Ау. Мен, короче, хэштег сму гугл дей ма, сонда ақша Ай. көп ше, походу, Алик kz ау деймін. Ақшасы дәл сондай. 2 миллион жарым ба сондай. А. Алик сияқты. Тек, тек, тек. Тек, тек. Ватин хата тетио, таңа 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 тетио, тетио, токио деймін дейді. Айтшы сен. Алло. А. Ватин хата тетио деймін. Play hard. Ей, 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 ей. Ай, дым. Аш есікті деп жатсам, жауып қойған емес. А, Флешка. көзім флешка. Тоқташы осы бір. Күте тұршы. Мә саған. Тупой. Мә Качественный контент. О, қотыргүл, көзіңе қарашы. Соқ, Мен айысын ананы сындыр да. Мә, мә. Ана сен тиіп отыр. Бізге көмектесіп жатыр. Давай, бәріміз жабылайық. Ақшамызды жеген жақсы көреді осы. Радарды сындыра алмайды. Білемін ғой сындыра алмайтынын да. Қаяққа кетіп қалдың? Екінші жұмыстан айырылайын деп тұр ғой. Нормально. Нормально. Аманмын, тірімін. Ух. Все нормально, все нормально. Менікі токийский дрифт қой, мынаны қара. Қай жаққа бару керек еді? Ұмытып қалдым. Былай тіке ғой, иә? Астана, Астана, Астана. Мә, сосын өтірік кешір дейсің. Кешір, кешір дейді. Жазуға болмайды дейді. Көзіңе қарашы дейді. Ойбу. Кешір Машинамды дейсің. өртедім ғой. Ах, өзім жарқ ете қалдым. Әркімнен кешірім сұрап жүрейін сол. Стасаға хабарласуды Е, маған өтінген болатын. түйіскен жақсы көреді ау деймін. Машинам өртенейін деп жатыр ғой. Мә, мынау ағашпен түйісіп жүрсің. Үйрететін Машинамен адам тиіс. столға тиісіп жүр. Құтыла алмай жүрсек ағашқа түйісіп жүрген. Жарқ ете қалды ма? Сол. Ух ты, тоқташы, тоқташы, тоқташы. Қайсың? Көзімді қайта-қайта жарқ еткізген. Кетші. Ей, қаяққа баратсың? Қайт. Қайда радар қайда? Бері кел, радар қайда? Радар суда, ей. Қазір. А, суда ма? Суға барып келейін. Я тупой. Қазір суға қайтып келемін, түсіндің ба? Дәл осы жерге қайтып келемін қазір. Батып барып отырамын. Қайдасың? Ей, картаға шығып кете жаздым. Астанаға Міне, үшінші міне, рет міне, міне, келуіміз. міне, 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 бәйтерек жақ. Ойбу, көзім. Қайсысы ана радар тауып алайын. Ойбай, ойбай, ойбай. Мә, қайдасың? Мынау ма жігіт? Радар сені кешірдім, сен жолың болғыш екен. Қайсы, Әсет? Көрсетші ал. Қазір көрсетемін, қазір тұр. Айналып келейін мына жақты. А, міне, енді қазір көрсетемін. Мынаны тоқтамай ма десең? Қазір көрсетемін, күте тұр. Нормально бүйтіп алайын. Оп. Оп. Міне, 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 қара, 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 кетті қыл. Астымен Не істеп дрифтовать етіп жүрмін ғой, ананы қара, ана қара, ана қара, ана қара. Ана қара, қара. Мә, брейкданс билеп жүр Айсы ма? Брейкданс билеп жүр Айсы. Не істеп жүр ма? Не істеп отырсың? А? Я роняю забыл. Қуа деген ғой. Қайға жүрсің? Е? Қалай істеп жатсың ол? Қой, кеттік, үйге қайттық. Жынды Тентек болмай. Қой, мынау ішіп алған мынау. Я роняю запутал ғой. Түсіріп алдың ба қой? Иә. Көзім! А? Не дейсің? Көзім! Ей, Рада, түсіріп алдың ба? Иә, қайтып келемін ау. Кәсіби контент ғой. Нурик, қазір күте тұр. Ой, я тут. Нурика, жұмысқа болғаннан кейін ана завод жаққа кірші. Завод жаққа кір дегеннен кейін жұмысты бітіресің ғой. Сосын ана жұмыс алатын жақ бар емес пе, сол жаққа. Ішінде завод бар, сол жаққа кірші. Іздеп керек осы. 150 мың ақша бар, ура, мен. Бір Сосын достар, міне келдік. Нурик әлі келе жатыр ғой. Ақша керек па дейді, керек емес. Өзіміз дамимыз. Бұл тек бірінші ғана жұмыс қой. Нурик дрифт болып қоятсың ғой. Не мына, е? Машина жаның кетіп жатыр ғой. Все, біттік, әйтеуір құтылдық ау. Так, бізде 138 мың теңге. Машина қанша тұрады? Запорож ба? Да. 100 мың. Кеттік, Запорож алуға Ей, кеттік, тюнингке достар. тағы бір ақша істеп жіберейік. Тюнингке жетпей қалар. 38 мың бар менде. М? 38 мың бар, жететін шығар. 38 мың жетпейді. Жетпей ма? Жетпей ма? Жетпейді, серьезно айтамын. Тюнингті келесі видео қалдырамыз онда. Қой. Онда Запорож Жүр, аласың ба? Машина сатып алайық, жүр, Запорож. Бара бер, не? Так, отырып алайын қасыма. Ал, достар, кеттік ал. Есік жапқан Қай жоқсың. Қай еді? Жаңа Запорож сатып алуға кеттік, алғашқы машинам. Так, достар, біз келдік. Ал мен өзіме машина алайын. Так, Запорож. Тест-драйв дегенмен басып қарап көр, может, ұнап қалатын шығар. Ей, мен машинам үстіне. Цветін қалай өзгертеді? А? А, өзіміз өзгертіп алады екенбіз ғой, иә? Тест-драйв деген бар еді. Қарап көр. Қайсы? А, тест-драйв. А. Шығып кете алмайтын, мә, ана машина. Жібермейін деп тұр ғой, в общем. Жынды. Машинаны әлі алған Қалайсың, жоқпын Нурикай, мен. хаюха, ёпта, мә. Тест-драйвтан қалай шығады енді? А? 30 секунд бар, иә? Айдап 30 секунд шамалы шығара ма? көрсете тұрсайшы. Мен сияқты. Сенің машинаң жетпейді ғой приордаға. Жетеді ғой, просто мен жай жеп кеттім. Қазір бүйтіп F2-ні басасың да. Прикинь, сразу тормоз береді ғой. Сразу тоқтап қалды. Бүйтіп Ауыр көрсетесің шынып ғой ішін бүйтіп. Ішін көрсет бүйтіп. Пятерканы басып. Қалай көрсің? Бесті басасың да сосын. Е, Болды, Let's Go білмеймін. Қазақстандағы сияқты ғой, не қуып жатсың? В общем, Запорожье аламыз, кеттік. Купить. Сатып алдық, достар. Мә, машина қайда? Жоқ машина. Қайда машина? Е, машина қалай қарайды, айтсайшы. F3. Респаун, телепортировать. Қайдасың сен? Менде штрафтар бар екен, төленбеген. А, жүр, төлеп келейік. Ох, жүр, кеттік. Ақшам жете ме екен? О, отырғызшы. Давай, кеттік. Мә, прикинь, 100 000 теңгемді алып тастаса да. Мә, Так. Штраф төлеуге келді. Қайсына барады? Әне, бұл жаққа. Ау, 17 000. Кеттік ал, қайттан көлік сатып алуға кеттік. Аш есігін. Аш есікті, келдім, ескертпей десейші. Мына машинасын алып кетейінші, сатшы. Жандырамын, дереу былай Ашып кет. кетейінші. Ой, ашылмайтын еді есік. Сенікі де ашылмайды ғой. Ох, го. Не ол? Сен текстурка ар жағын шығарып жүрсің. Текстурка ар жағына шығып кеттің ғой. А. Го. Несі? Отырған жоқсың сен. Отырмын мен сенің қасында, жынды ма? Отырған жоқсың сен. Жүре берші. Басшы. А? Мен сенің қасында отырмын, жынды. Мен сені көріп тұрған жоқпын. Татықшы. Қой ғой. А, міне отырсың ғой, бәсе. Қуа деген оны. Достар, Әлішердің шамалы мото ойнаймын деп ауырайын деген. Скиньте мне, пожалуйста, на Ән- лечение. Мән бермей ақ қояйын. Сіздің астана. Так, достар, келдік міне. Қазір көлік аламыз. Запорожец. Маған Неге, неге оны? Қай шығады? Бит. X басайық. Маған қара цвет болған кезде кіріп Нурик, қояйыншы. Нурик, сенен бір просьба сұрайыншы. Иә, Мені өлтіріп тасташы, пожалуйста. неге? Короче, машинаға кірші. Мына Мен машина. қыздарды ұра алмаймын дейсің. Кетші, машинаға кірші, мына менің машинама. Қазір тұра тұр, мен машина сатып алайыншы. Қара цвет болған алайын дедім. Е, осы Цвет- тамам купить. Цвет настроить етуге болмайды. Все, достар, машина мә ақ цвет болып кетті ғой. Босқа жүгіріп шықтым ғой. Мә, машина алдық, достар, мына не деген машина. Осыған тюнинг жасаймыз. Ары, мә. Нурик, менде мыта шығып кетті. Дұрыс па? Мындай керемет музыкамен видеоны аяқтаймыз. Сіздермен бірге болған мен Нурик және де Әлішер. Авторский право шығар, құрсын, кеттік. Короче, Әлішер, видео лайк басып, каналға жазылыңыздар. Бай бай. Несін? Қаяқтың астанасың? Астанаға барып келейінші деймін. А, превьюге ма? Жоқ, анау судың астындағы неме өше алып кетейін дедім ғой. Радардан. Так, мынау примерно осы жерде болды да. Так, машинаны қалай кетіретін еді? Нені? Убрать дейді. Всё. Так, мен киімді аламын. 46. Радар қайда? Қайдасың, ей? Қайда Көшедегі радар? радарды ала салсайшы, құрсын. Жоқ, мен оны іздеп таба алмаймын. Судағыны іздеп. Мә! Мә, түрмеден шықпайсың. Мә! Сіз ауруханаға түс... Ана, аурухана ма? Түрмеден артылық кемшілігі жоқ. Ауруханадан енді Астанаға кел бұл.